Assalamu alaikum, hürmetli Kazislam portalının okurmandarı. Bugünkü tağında internetteki destruktifti ağımdardın kaupı kanday? Biz olarmen küreste kanday meselege, ne meselege basa mən berimiz gerek? Osa jane özgede suraktardın jawabın bilu maksatında, bugün biz Kazakstan Respublikası Akparat jane Koğamdık Damu Ministerligi Din İşleri Komiteti İnternet kengistigindegi dini ekstremizmnin aldın alu basarmasının başçısı Japal Amizebekulu men suhbat uyumdaştırabız. Жалпы соңғы жылдары пандемияға байланысты діни ағымдар өздерінің қызметін онлайн форматқа көшірді, яғни интернет арқылы жұмыс істеуге көшті деген ақпаратты жиі естиміз. Жалпы бүгінгі таңда олардың интернет кеңістігіндегі қауіпі қандай? Сауалыңыз өте орынды. Біз ешқандай бұндай қазіргі үрдістің қалыптасқан жоққа шығара алмаймыз, өйткені қазіргі интернет кеңістігінде көптеген деструктивті болмаса радикалды бағыттағы діни ағымдардың өкілдері өздерінің тиісті деңгейдегі ақпараттық ықпал ету әрекеттерін іске асырды, іске асырып та келе жатыр. Пандемия кезеңінде бұл белсенділіктің артқаны рас, кез келген дағдарыс ол мүмкіндіктер деп айтады. Карантин кезеңінде барлық біздің тұрғындарымыз көбінесе үйде жұмыс істеді, сол кезде бәрі интернет пайдаланды. Сондықтан біз өзіміздің тиісті түсіндіру, ақпарат түсіндіру жұмыстарымызды, басқа да осы алдын алу шараларын осы интернет арқылы жүргіздік. Сол арқылы біз өзіміздің жалпы айтамыз аудиториямызды кеңейтуге мүмкіндік алдық. Сондықтан бұның өзінің екінші жағы да бар деп айтар едім. Осы интернеттегі ең қауіпті жерлер қай жер? Әлеуметтік желілер ме, немесе сайттар ма, немесе басқа да бір интернеттегі алаңдар ма? Мен айтар едім, жалпы осы сала маманы ретінде жалпы сайттарға қарағанда әлеуметтік желілер қауіпті. Әлеуметтік желінің ішінде қазіргі таңда қарап отырсаңыз, фейк аккаунттар өте көп, оны әлемдік, тек қана біздің Қазақстан емес, әлемдік трендтер көрсетіп отыр. Сондықтан біз мүмкіндігінше осы өзіміздің бірінші кезекте тұлғалық болмысымызды, тұлғалық бітімімізде біз жалпы сын тұрғысынан ойлау қасиетінен айырылып қалмауымыз керек. Өзіңіз айттыңыз жаңа сыни ойлау деп. Интернеттегі қауіпті ағымдарға алданбау үшін біздің азаматтарымызда не жетіспейді? Енді бұл жерде мен айтар едім, қазіргі таңда бір нәрсені ашып алуымыз керек. Жалпы діни сауаттылықпен дінтану сауаттылық деген. Қазір әлеуметтік желі адамдық бір коммуникацияның ажырамас бөлігіне айналды. Сондықтан біз бірінші кезекте қазірдің екі бір маңызды фактор назар аударуымыз керек. Оның біріншісі медиа сауаттылық, екіншісі медиа этикет. Яғни медиа әдеп. Медиа сауаттылық арқылы біз ақ пен қараны, фейк пен факт назарда аламыз. Медиа әдеппен біз өзіміз әлеуметтік желіде жаңағы діни алауыздықты қоздыру, болмаса біреудің діни сенімін мойындамау, болмаса оны қорлау, осындай әдеттерге, осындай әрекеттерге біз бармаймыз. Бірінші кезекте сол деструктивті ағымдардың жетегіне ермеу керек, ол үшін медиа сауаттылық. Екінші кезекте дін туралы әлеуметтік желіде талқы тақырыптарға сол жерге абайлап пікір білдіру керек. Егер де сіздің дінтану сауаттылығыңыз болмаса және сіз медиа этиканы білмесеңіз, онда сіздің белгілі бір жауапкершілікке тартылуыңыз мүмкін. Оның бәрі біздің елімізде заңмен реттелген. Сонда осының ішінде бір діни бір уағыздарды тарату, суреттер таратуы да бар ғой. Иә, әрине, мысалы бір фото жіберсе сізге, мына мысалы фото картина жіберсе, сол фото картинаны интернет арқылы сіз анықтай алсаңыз, мына фото картина қай жылы түсірілген, оның бастапқы көзі қайда жатыр, бұл өтірік па, шын ба, бұл фотошоппен өзгертілген, өзгертілмеген ба? Соныдан білетін болсаңыз, сіз оны ары қарай таратпайсыз. Өкінішке орай біз келген картинаны аламыз да ешқандай қарамаймыз, таратып жібереміз. Ол ақпарат, ол картина осыдан бір 10 жыл бұрын, 5 жыл бұрын болған бір қақтығыстардан алынған болуы мүмкін. Бұның бәрі сізді тек қана алдау, арбау, өзіне тарту болып табылады. Сондықтан бұған міндетті түрде сіз егер де мен айтқан қабілеттерді меңгерсеңіз, онда сіз ондай ақпараттарды сіз айтқан секілді таратпайсыз, жолдамайсыз. Жалпы осы интернеттегі радикализм мәселесін былай толық жеңу мүмкін бе? Әрине мүмкін. Біз бір нәрсені анық түсінуіміз керек. Бұл тек қана мүдделі органдардың ғана міндеті емес. Айтамыз ғой, біз бірлік керек деп, бұл жерде бірлік керек. Бұл мәселе ол тек қана бір белгілі бір топтың қызметі емес. Сондықтан мүмкіндігінше біздің осы сала мамандарының, біздің республикалық өңірлік ақпараттық түсіндіру топ мүшелерінің ақпараттарын өзіне толыққанды сіңіріп, соны қызығып, соны тыңдап, соны біліп жүреді. Біздің сұрағымыз тек қана осы. Қазіргі таңда осы мүдделі, осыған уәкілетті, соған құзыретті біздің сарапшыларымыздың ақпараттарын, пайдалы мәліметтерін тыңдап, біліп,
әр кім өзінің сол ақпараттарды өзінің отбасында жанашып, соны жеткізіп отыратын болса, онда біз жанақсы айтқан секілді жеуге толық мүмкіндігіміз бар. Бұл біздің ортақ міндет, біз біздің ортақ күрес, бәріміз бірлесіп, бәріміз осы өзіміздің ортақ мүдде екенін көрсете отырып, біз өз қоғамымызды, өзіміздің жалпы мемлекетімізді, өзіміздің халқымызды осы бір қазіргі әлемдік деңгейдегі бір сын-қатерден сақтауға толық мүмкіндігіміз бар. Оған бізде мен ойлаймын, ресурстар жетеді. Оның ішінде адами ресурс, оның ішінде материалдық техникалық ресурс бәрі жетеді. Сөзіміздің соңында бүгінгі жастарға деген тілегіңіз қандай? Жалпы екі құндылық тілерім. Біріншісі білім құндылығы және еңбек құндылығын тілерім. Тек қана бұл біздің айтып отқан дін саласы емес, өмір жолында да, еңбек жолында да, білім жолында да, жар таңдауда да, барлық кезекте әр адамның бойында, болмысында өзінің сын тұрғысында ойлау қабілеті болып, сондықтан бірінші кезекте жас азаматтарымыз міндетті түрде өздерін осындай күмәнді ақпараттардан алыс болғанын тілер едім. Жапал мырза, енді бүгінгі тағылымды да маңызды әңгімеңіз үшін сізге үлкен рахмет. Сізге де рахмет.